Барлықтарыңа сәлем, сендермен бірге Перизат және Әліби. Бүгін 16 сәуір күні біз «Дауыс тап» деген ойнайтын боламыз. Мультфильм, яғни мультфильм кейіпкерлердің дауысын тауып ойнаймыз. Ендеше біз кеттік. Завтра к ужину позовем послов из окрестных стран и устроим бал. Это Лунтик. называется А, открытая ну, внешняя Лунтик. политика. Какой еще бал? Бір біргелі. Жоқ. Чего Нет. нет? Бір Қайсысы еді? а Завтра к ужину позовем послов а из окрестных стран и Звонки. устроим бал. Екі екен Это ғой. называется открытая внешняя Осы политика. 31-ді күйі көрсетеді. Соус за какими пирожными? Нет. Чего нет? Осы Помойте посуду, Золушка. протрите в углу, Иә, Золушка. Золушка. займитесь камином, а я возьму метлу. Сразу сразу Иә, қыздардың дауысы ғой. Золушка. Помойте А, посуду, не. Белоснежка екен Протрите ғой, в углу. Золушка деп тұрсам. Займитесь камином, а я возьму метлу. А, осы да жеті бірдеңелер бар екен ғой. ғой. Маша Медведь. А, Маша Медведь. Талай көрдік қой кішкентай кезімізде. Иә, көрмеген фильм жоқ шығар одан. Нешінші серияға дейін барады? Інілерім бәрі көретін. А, осы жерде қызық қой, қазір бір жерінде. Ананы Моя теуіп. деревня сгорела. Моя семья Шрек. погибла. Маленький ребенок, Шрек емес. брошенный на фильм. пепелище. Қорқу. Фильм емес, А, мультфильм десе. мультфильм, иә. Фильм. Моя деревня А, бұл осы күшті, моя осы дракон семья деген. погибла. Дракон күшті ғой. Маленький Мен соны ребенок, сүйіп көретінмін. брошенный на пепелище. Жақсы. Что? Прямо так и сказал? Ну вообще. А что ты хотела? Ты как с ним обходилась? Он тебе портфель носил, цветы доил. Мультик емес, ана бір бес ит па болады, иттер мен мысықтармен болады. Сол фильм ше. Что? А, Барбосик. бәсе, Так и Барбосик. сказал? Ну Бәсе, вообще. иттер болады. А что Мен ты осы хотела? бауырларым Ты жаман как с көретін. ним Осы жоқ қой бұның арасында. Он Да, тебе папа портфель стоит. носил. Фильмдардың бәрі 5-0 болдық. Мына бірде бір фильм таба алмадым. Енді құттықтаймын. 5-0, бес төрт. Жабылды.